Заңды білу заман талабы, армысыздар, тікелей эфирде заң бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Жанар Есенбекова. Қымбатты көрермен, бүгін біз тікелей эфирде студия қонағымен алимент төлеу мәселесін қаузайтын боламыз. Сондықтан да осы тақырып аясында сіздің көкейіңізде жүрген сауалыңыз, ой-пікіріңіз бар болса, 21-44-50 біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз, хабарласа отырыңыздар. Шаңырақтың шайқалып ерлі-зайыптылардың ажырасып кетуі әрине ауыр жағдай. Бұл әсіресе ең алдымен перзент үшін, әрбір отбасындағы бала үшін психологиялық та соққы екендігі даусыз. Алдымен мамандардың пікірін тыңдап алайық. Одан соң студия қонағымен біз сізді тыңдайтын боламыз. Баланың психологиясына ажырасу, ата жаңағы ажырасқан ерлі-зайыптылардан кем емес ауыр соққы. Соның нәтижесінде балалардың көптеген психологиялық ауыртпалықтарға, психотравмаларға тап болатынына біз куә болып жүрміз. Балада генетический память дейді, жаңағы генограмма деген зерттеу әдісінде ол дәлелденген. Бала болашақта өзінің отбасында, өзінің отбасын құруда проблемаларға кездеседі. Жалпы баласына ат қою, исламда жақсы ат қою, сол семьяны азықтау, тамақтандыру, киім кешегін беру, жақсы білім ошақтан білім алып беру, жақсы тәрбие беру, отбасының жалпы негізгі құрамын бұл осы әкелер деген байланысты. Талақ болып қалған жағдайда бәрібір өзінің отбасын көзінің ағы мен қарасындай қылып жат жерде жүрсе де қадағалау керек. Қымбатты көрермен, студия қонағымен таныс болыңыздар. Бүгін біздің студиямызда қонақта Абай аудандық сотының судьясы Отарбаев Еркін Дастанбекұлы. Студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Көңіл күйіңіз қалай бүгінгі? Жақсы, рахмет. Бәрекелді, жақсы болуына біз де тілектеспіз. Бүгін сондай ауыр тақырыптардың бірі алимент әке болмайды. Дұрыс. Иә, алимент әке болмайды. Ажырасудың өзі ауыр жағдай, оңай өтпейтіндігі белгілі. Осы ажырасу процесі кезінде алиментке талабын бірден қойған дұрыс па, жоқ әлде кейіннен алиментке талап арыз беру керек пе, осы реті қандай болады заң төңірегінде? Мысалы, тараптар сотқа ажырасу, неке бұзу туралы арыз беріп жатқан кезде кейбір азаматтар қоса беріп жатады, яғни талап арызбен бірге және алимент өндіруді сұрап жатады. Негізінде ол сот беру ақыры қаралады, ол әрі тиімді тараптарға, өйткені азамат іс бойынша сот екі ай қарайтын болса, енді өрді бөлікте қарап жатады. Негізінде тараптарға жеңілдірек болу үшін ол бұйрық ретінде сот беруімен алимент өндіру туралы талап арыз, яғни арыздар қанағаттандырып жатады. Оған талап арыз берудің қажеті жоқ, негізі арыз ретінде сот беруін шығару туралы. Және ол балалардың санына қарай бөлінеді, ол неке және отбасы туралы заңында да реттелген. Бір балаға 1-4, екі балаға 1-3, үш бала одан көп жоғары, 1-2, 1-2 бөлігі деп қарастырылған. Енді ана өзіңізді айтып отырсыздар, енді көріп отырсыздар, енді әрине алимент баланың орнын, бәрі әкенің орнын ауыстырмайды демекші. Негізінде енді өздеріңіз білесіздер, баяғы кезде енді біздің қазақтар енді жетімін жесірін қалдырмаған, жетімін жылатпаған азамат, енді
сондай қанның ұрпақтарымыз ғой, тегіміз. Бірақ сол өкінішке орай кейбір азаматтарымыз ұмытып кеткен сияқты болды. Міндетін. Қазір, я, өзінің міндеттерін, яғни қазіргі таңда ол үрдіс әлде өзінің жалғасын табуда, өйткені біздер істі қарау барысында не әрбір мүмкіндігінше отбасын сақтап қалуға ниеттендіріп тараптарды шақырып жатамыз. Қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, медиация туралы заң қабылданды. Ол қазір емес, ол 2011 жылдан бері жұмыс жасап жатыр, бірақ осының кеңінен халыққа жеткізу мақсатында жұмыс жасап жатыр. Кәсіби, кәсіби емес медиаторлар. Оның ішінде соттардың арасында қазір әр сотта өз сот бітімгер, яғни медиатор судья бітімгер деп аталады. Сондай тағайындалған. Соның өзі мен Абай ауданы соты бойынша судья бітімгер болып мен тағайындалған қазіргі кезде. Сол себептен бірінші кезде біз азаматтарды, тараптардың ең құнды дүниедегі, өмірдегі бар нәрсесін ұмытпауына шақырамыз. Әрине, қазақ айтады, отан отбасынан басталады, отбасы ұлт ұйытқысы дейді. Сол себептен ол тәрбие деген үлкен ұғым ғой бізде. Қазақ айтқаннан кейін ел болам десең, бесігіңді түзе дейді. Сол біз бесіктен бастап сол балаларымызды тәрбиені не алған кезде, енді бәріне бірдей топырақ шашудың, енді тасалап тұрудың қажеті жоқ. Енді ондай отбасылар көп, бірақ енді өмірде болғаннан кейін ол айтпай кетпеуге болмайды. Әрине, кейбір отбасыларында осындай келеңсіз жағдайлар алынып жатыр. Әрине, өкінішті, кейбір әлеуметтен бөлек өзінің туған балдары өзінің ата-анасының үстінен арыз беріп жатқандар адамдар қаншама. Болмашы нәрсеге соттасып, дүние мүлігін бөлісіп жатады, болмаса қыздарын жасауын өзінің әкесі шешесінен алдырып жатқан жағдайлар бар. Әрине, ол өте ауыр тиеді бізге. Мейірім шапағаттың азайып бара жатқандығын да білдіреді ғой. Білдіреді. Сол мүмкіндігінше соны біз кеңінен таратып, жұмыс бұл бағытта жасауымыз керек. Өте ауыр, өйткені. Бізге көрерменіміз хабарласып үлгерді. Патша көңілде саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн, айта беріңіз. Бұлайынан ақша береді. Яғни алиментке сіздің бірінші әйеліңіз берді, иә? Иә, берді негізінде. Ал сіз заңды түрде алимент төлеп тұрсыз ба? Иә, заңды түрде төлеп отырсам, бұлай беріп отырсам, онда есептелмейді ме, есептелмейді ме? А, сіз жай ғана балаларыңыз үшін қолма-қол көмек ретінде беріп жатқан ақшам ресми алимент есебінде жүре ме деген сұрақ қой. Түсінікті. Рахмет сұрағыңызға, жауабын тыңдайық. Құрметті көрермен, сұрағына жауап беруге болады. Яғни, заң талабына сай міндетті түрде емес, соттың бұйрығы арқылы, тек қана сот арқылы алимент талап ету. Ол өзара келісім бойынша да жүргізіледі. Болмаса нотариат түрде екі тарап өзіне келісімшарт құрып, аймай қанша қаражат төлеп, оған жеткілікті екен. Бірақ өмірде болып жатады, кейбір азаматтар әйеліне берсем, ақшаны өзіне жарат қояды, жеке басына дейді. Сөйтеді де, балдарын бағанағы алиментін бермейді, мен балдарыма киім алып беремін деп жатады да. Ақшалай емес, заттай беремін. Заттай беріп жатады, киім алып беріп жатады. Әрине, ол ер азамат болғаннан кейін ол өзінің заңда көрсетілгенде екі ата-ананың міндеті болып табылады. Бала шағасын бағу, тәрбиелеу, ол ажырасқанның өзінде де соның міндеттеме ол алынбайды. Сол себептен ол бағанағы айтылып отқан айта кетейін, егер де сот орындаушыда болса, егер де атқару өндірісі соттың беруі, онда міндетті түрде сот орындаушы арқылы жасалуы тиіс. Әрбір төлем алимент есебі. Өйткені ол 18 жасқа дейін сіз алимент төлейсіз, ол міндетті. Өйткені болып жатады, кейбір кезде осыншама ақша алдым, маған берілді. Әйелдер айтады, иә, ол көмек ретінде беріліп жатыр, басқа да енді табыстан деп көрсетілген ғой заң бойынша. Ауыл азаматтың қазіргі таңда қанша табысы екенін ол егер де реттелмеген болса, ол көлденең табысынан басқа да жұмыс жасап болып қалады ғой. Мысалы жұмыстар жасап жатқан кезде кейбіреулер мал шаруашылығымен жеке кәсіппен айналысып жатады. Енді ол табысын барлық несінен төлеу міндетті болып саналады. Сол себептен егер де бағанағы алимент есебінде емес, былайынан жәрдем беріп отырса, ол қабылданады әрине, бірақ оны осындай алименттің есебіне жатсам деп оны айта алмаймыз. Өйткені алимент деген есебі, оны арнайы шот ашылады, талапкер болмаса тілхат арқылы беріледі, мен пәленшеева аты жөнін жазады, осындай, мынау айдан мынау айға дейін осынша көлемде алимент берешегін алдым, қарызын, алимент айының аймайын. Енді шынына келген кезде ол негізінде әрбір азаматтарды шынын айту керек қой, бір құзырлы мекемеге, болмаса бір сот орындаушыға қазіргі таңда айналып жатқан
оларға жүктемеу керек, әр азамат өз арыз келісімен шешу керек деп ойлаймын. Өз балалары өткен, өзінің баласы екенін, оның жары өзінде өзінің бұрынғы жары болса да балаларының анасы ғой. Қанша дегенмен ол беріп жатқан ақшаның барлығын өзінің жеке басына жаратпайды. Сіздер кешіріңіздер, егер де мен қателесіп отсам, сіз өздеріңіз көріңіздер бір баланы асырап. Көріңіздер, қаншама ол баланы дайындау керек. Қазіргі заманның талабына сай күнделікті тағамының өзі, мамандар тағамы бар, киімі бар, оларды дайындау керек. Сол себептен оған қаншама қаржы төленсе де ол аз деп саналмайды. Тағы да біздің асығыс көрерменіңіз бар. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Айта беріңіз. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Саламатсыз. Саламатсыз. Сұрағыңыз? Түсінікті. Түсінікті пікіріңіз үшін рахмет. Я дұрыс айтасыз. Рахмет. Сауалыңыз, пікіріңізге. Рахмет қымбатты көрермен. Әрине, әрбір көрермендер өзінің пікірін айтуға, өзінің ойын айтуға ерікті. Әрине, заңда да көрсетілген, бала бір жасқа толмағанға дейін ажырасуға болмайды. Ол, яғни, азаматшаның келісімісіз деп заңда көрсетіліп қойған. Енді бұл кісілер енді 3 жылға дейін деп жатыр ғой, енді ол қаралып жатыр. Бір-екі балалы болмай деп жатыр, иә. Енді ол бағана қазір ол кісі айтып отырды ғой, енді модаға айналып бара жатыр деген сияқты. Ажырасу. Иә, ажырасу. Енді сіздер өздеріңіз ойлаңыз, барлықтарыңыз балаша асырап отырсыздар ғой, өздеріңіздің де ағайындарыңыз бар, тура осындай сияқты ажырасқан отбасынан. Бірақ негізінде біз солардың барлығын бірлікке, татулыққа, ынтымаққа шақыруымыз керек деп ойлаймын. Өйткені төртеуі түгел болса төбеде келеді деген. Ал мына жас балалардың мысалы өмірге келген ұрпақтардың оған ешқандай кінәсі жоқ. Қазақ айтады, құс қанатымен ұшып, құйрығымен қонады дейді. Сонда ата-ана ол сол жас баланың қанаты емес пе? Ал олар ажырасқаннан кейін балаларының болашағын ойлап жатқан жоқ. Өйткені қазақ айтады, не ексең соны орасың дейді. Алдыңнан шығады, не істесеңіз де дейді. Сол себептен балаларыңызға дұрыс тәрбие беріп, ешкім жамандыққа шақырмайды. Әрине, біз оның сот отырысы барысында қарап жатамыз. Егер де екі тарап бірін-бірін сүйіп қосылған болса, неге бір жыл өткеннен кейін бір бала дүниеге келгеннен кейін барып екеуі бірін-бірінің мінездері жараспай қалады? Ол мінезде тұрған не бар? Жұрттың бәріне қарап отырсаң, енді олар айтады, енді біз солай арызды сүйтіп жаздық, яғни мінезіміз жараспай қалды, өмірге деген көзқарасымыз әртүрлі. Дұрыс, өйткені талаптың заманы талап сондай. Бірақ біздің енді барлығы ер азаматтарымыз ондай деп айта алмаймыз, өйткені кінә екі жақтан бірдей болады деп ойлаймын. Міндетті түрде. Бір жақтан емес. Сол себептен сәл болса да бірін-біріне түсіншілікпен, бірін-біріне кешірімдімен қарау керек деп ойлаймын. Болмасын болмасын нәрсеге ажырасып атады жұртта. Мен айта кетейін, өзімнің осы тәжірибемді қарау барысында бір азаматтың, ер азаматтың азаматтығына өзім дән риза болдым. Неге десеңіз, отбасын бұзу, енді неке бұзу ісін қарау барысында, яғни талапкер, арызданушы әйел кісі, жары сотқа неке бұзу. Яғни ер азаматына көзіне шөп салған деген немен талап арыз берді негізбен. Қарау барысында соны ер азамат соған кешірім беріп, екеуі татуласты. Ер азаматтың өзі, сіздер өздеріңіз ойлаңыз, ондай жоқ деп мен айта алмаймын, бар екен. Бізде бар, соны айтпасқа неге? Өйткені сондай азаматтар кешіре білген азаматқа мен дән риза болдым. Өйткені ол азаматты мен кейін сұрадым өзім, сіз неге олай кешірім беріп, осылай не алып, ертеңгі күні әйел баласына қиын емес па? Сіз оған салмақ артпайсыз ба дегенде, мен болашағымның, баламның болашағына алаңдаймын, мен балама дұрыс тәрбие бергім келеді деді. Өйткені болашақ біздің жастарымыз, біздің балдарымыз емес па? Өйткені сіздер қазір не жасасаңыздар, соның бәрі алдарыңызға келеді ғой. Әке шешеңіз жасыл жасаңыз, балдарыңыз ертең өскеннен кейін сол жасылық қайтарады. Бізді міндеттіміз деп қоямыз да, құқықтарымызды жақсы білеміз бәрімізді. Менің құқым бар. Ал бірақ өмірде біздің міндеттерімізді ұмытып кетеміз кейбір кездерде. Иә. Өйткені әрбір ата-ананың балаларын тәрбиелеу, ол бір ғана сіздің алып берген киіммен, тамағымен емес,
оның рухани азығы жағынан ойланбаймыз. Оның рухани байлығын, ішкі дүниесін, ол бойынша бізде қалып кетіп бара жатқан сияқты, оны қалып кеткенде де емес, ол айтылып жатады, оны істелмей жатыр деп айтпаймын, бірақ біздің тек қана бойымызда, айтады ғой, ойымызды туралауымыз керек дейді. Мен айтамын, өзің бойымызды және ойымызды туралауымыз керек. Сол кезде біз балдарымызды, келешек ұрпақтарымызды жақсы тәрбиелеп, бізде мынау ажырасу деген, мысалы айта кетейін, 1576 біздің Абай ауданы соты бойынша сот бұйрығы шықты. Есептей беріңіздер, 1576-ның артында қаншама бала шаға бар. Мысалы сіздер білесіздер, ажырасқан неке отбасылардың барлығын біздер толыққанды отбасы емес деп санаймыз, енді қазақта өздерінше термин шығарып алған біздер жақсымыз ғой. Тірі жетімдердің санына қосып қоямыз. Яғни дұрыс, ол әке тәрбиесін көрмеген бала, мысалы елбасымыздың өзі айтқан ғой, мен ажырасуға қарсымын деген. Ажырасуға қарсымын дейді. Сәл бір нәрсе болса сотқа бараса, сот деген ол ең соңғы саты, сотқа дейінгі реттеу керек, медиация, мынау татуластыру рәсімдері қазір ашылып отыр, дұрыс па? Халық бірақ оны естімейді, бірақ біздерді бір өздеріне не көретін сияқты, бірін-бірімен бір кек алатын бір орган сияқты қылып қарайды да. Ол дұрыс емес ұғым негізінде. Сот арқылы қорқытып. Иә, сот арқылы мен сотқа беремін, сенен алимент өндіремін, ажыратамын, ажырасамыз, одан кейін көресің деген сияқты. Ол дұрыс емес, өйткені ол азаматтардың барлығы өздерінің балдарының енді болашағына немқұрайлы қарайды деп ойлаймын. Өйткені балдардың кінәсі жоқ қой, өйткені балалар ата-ананы қалап аламайды ғой. Олар мысалы ұрпақ өмірге келгеннен кейін бақытты балалар өмірге бақытты болу үшін келеді, дұрыс па? Yeah. Сол бақытты біз беруіміз керек ата-ана ретінде. Біз көп жағдайларда әке мен ана бірін-бірін кейбір болмашы нәрсеге түсінбеушілік болады да, үйінде ұрыс керіс болып жатады. Бір үйдің бір күнгі ұрыс үйдің 40 күн берекесі кетеді деп жатады. Балдар өздеріңіз көріп отырсыздар, қазір қаншама осындай өздеріңіз сияқты мына бұқаралық ақпарат құралдарына рахмет. Көп қазір мәселелер осылар айтылып жатыр. Бір ғана біздің ғана бүгінгі емес, енді осы уақыт ішінде біз айтып жеткізе алмаймыз, бірақ әрбір адам өз іздену керек деп ойлаймын. Өйткені сізге біреу әкеп дайындап бермейді ғой, бақытты құрып бермейді. Сол бақытты өзіңіз жасайсыздар өздеріңіз қолдарыңызбен. Шынына келген кезде бағанағы бар кісілер айтып жатыр, дұрыс, мен онымен келісемін. Енді сын айтпай мін түзілмейді деді ғой, біз сын айтқанға өте жақсымыз. Сырттан отырып сынап айтамыз, дұрыс па? Ал біз не жасадық, біз не істедік осы еліміздің болашағы үшін? Мен қолымнан не келді, мен не жасай аламын деген сияқты істесек әрбір азаматымызда. Өйткені кейбір басшылар жұмыста қазіргі таңда да заң несіне қарай, жұмыс уақыты бітті ма отбасыңызға барыңыз, балаларыңыздың тәрбиесіне қараңыздар деп жатыр, дұрыс па? Демалыс күндері балаларымызды қыдырыңыздар деген сияқты. Оған да қазір көңіл бөлініп жатыр, өйткені бұның барлығы біздің болашағымыз, елдің келешегі. Біз мысалы қазіргі кезде осы бағытта жұмыс жасап жатырмыз ғой. Сол себепті мен барлық осы құрметті Шымкенттер, қалай біз қазір мегаполис болдық, өздеріңіз айтыңыздаршы. Оның бәрі мына Құдайға шүкір осы ұрпағымыздың, балашағымыздың арқасында. Құдай қаласа одан да көп болайық. Өздеріңіз көріп отырсыздар, статистика бойынша басқа елдермен де салыстырып жатырмыз, қазақтың саны қаншама аз екенін басқа елдермен салыстырғанда, әрине мына көрші елдікте алысқа бармасақ та болады. Сол себептен бізге саналы, одан кейін тәрбиелі елдің болашағын ойлайтын ұрпақтарды біз тәрбиелеуіміз керек. Біз уақытымызды соған бөлуіміз қажет деп санаймыз. Еркін Досанбекұлы, біздің осы бағдарламаға дайындалу барысында нақты сұрақтар түскен болатын, солардың бір-екеуіне тоқталып өткім келіп отыр нақты сұрақтарға. Бізде шариғатта да бар ғой, ажырасқаннан соң балаларың үшін ғана емес, бірінші жарың үшін де жауаптысың деп, оны ер адам өзінше сезіне білу керек. Дегенмен алименттің мөлшерін азайту үшін айлығын аз мөлшерде көрсететіндер немесе мүлдем жасыратындар, олармен қалай күресу деп айтуға да тіл бармайды. Деген күресудің қажеті жоқ. Күресу деген сөзіңіз орынсыз да бұл жерде. Дегенмен бұрынғы әйелі балаларының әкесінен ақшаны ала алмай жүрсе не істеу керек? Түсіндім, иә, сұрағыңыз өте орынды. Қазір таңда енді шынын айту керек, көп адамнан айласпайды дейді ғой. Бір өздерін жұрттан ақылды қылып санайды. Енді осылай қалай істесем де осы әйеліме алиментті аз қылып төлеп, ақыры ажырастық қой, оны ерегіскенін үсті бағанағы, соған бағанағы одан ары қиындықтардың амалдарын жасайды да. Өзім солай білемін, өйткені ол практикада өзі кездесіп жатады. Бағанағы осыншама жұмыс істеп жүрген, бір қарап отырсаң айлығы бағанағы 40 мың, қазір 25 мың, қазір ең төменгі жалақыға келтіріп қойып пенсионный бағанағы төлеп жатады, сонымен не алады? Өзінің астында қымбат мініп алған көлігі, тұрып жатқан үйі екі этажды бағанағы,
жағдайы мүлдем жоқ та баласына. Біріншіден мен айтайын, өзіміздің отандастарыма, құрметті жерлестер, сіздер өте үлкен қателік жасап жатсыздар қазіргі таңда. Өйткені сіз өзіңіздің балаңызға беріп жатқан нәпақаңыз ғой ол. Өйткені сіз не ексеңіз, соны орасыз. Өйткені сіз қазір беріп жатқаныңыз банағы тиініңіз өзіңізге тиін болып қайтады ертеңгі. Бірақ ол мәселе тиінде емес, бана осы ненің алдында айттық қой, баланың орнын алимент ақша ол не алмайды. Ол кейін сіздер айтасыздар, ол ер азамат ерден өседі. Өскеннен кейін қайтып өзім тауып алады, маған келеді ол, қайға барады дейді. Ер азамат дейді. Ұрпағым ғой дейді. А бірақ сіз ойландыңыз ба, сол ұрпағыңыз қандай санамен келеді сізге? Сізді әке деп жақсы көріп, әке маған осындай істеген жақсылығы деп ол уже санасына бітіп кеткен адамды ертеңгі күні қайта тәрбиелеу өте қиын ғой. Қалыптасқан азамат. Сол себептен мысалы мен әйел азаматтарына, азаматшыларға айтамын, ол заңда дұрыс мана көрсетілген, әрбір табысының 1/4. Ал бір ғана заңға ғана тоқталудың қажеті, заңның ары қарай басқа да нормалары бар ғой. Өйткені ол кісінің төмен болса жалақысы, оның ата-анасы бар, оның бауырлары бар алимент төлейтін. Оларды да бере алады сотқа. Заң бойынша. Ол неге сіздер қарамайсыздар? Мысалы, кейбір азаматтар осылай деп істеп қояды да, оның атасы жақсы жерде қызмет жасайды, болмаса әжесі жақсы жерде қызмет жасайды да, егер де бұл кісінің алимент төлемей қашқақтап жүрген, бағана іздеуде жүрген болып жатса, басқа да отбасылар мүшелері міндетті алимент төлеуге. Туған туысын, заң, туған туысынан, иә, өйткені ол екеуі барлығы. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Мен сұрағым бар еді, судьяға қоятын. Мхм, айта беріңіз. Егер де мысалға әйел мен күйеуі жаңағы басқа әйелге қарап зина жасап жүрген кезде, оны егер ажырасуға берген кезде, ол еркек наказание ала ма заңды түрде, или қалай болады, соны сұрайын деген еді. Сұрақ түсінікті ма? Да, түсінікті, иә. Жауабын тыңдайық, сұрақ түсінікті. Рахмет хабарласқаныңыз үшін. Енді өзіңіз ойланып, енді түсіндім мен сіздің айтуыңыз бойынша, яғни жары егерде азаматы өзінің жарына көзіне шөп салып жатқан жағдайда жауапкершілікке тартыла ма деп отырсыздар, әрине ол біздің заң бойынша, біздің көрсетілген нормаларға сай оған қылмыстық жауапкершілік жоқ. Енді ашынасы деп жатады ғой, енді шын мәнісінде көңілдесімен көңіл қосып не жатқан. Бірақ шариғат заңы бойынша енді ол ертеңгі күні біздің қазақта өздері мұсылмандардың өзінің заң бар, заң болғанда шариғат бойынша айтылады ғой, ол азамат өзінің Алла тағаланың алдында барған кезде беретін зинақорлығы үшін жауап беріледі әрине. Бірақ қазіргі таңда сіздің айтып отырғаныңыз орынды, енді осыны деп, егер де ол өз еркімен екі тарап өзі енді қосылып жатқан болса, оған қандай заң бойынша оған ешқандай жауап бер. Бірақ айтады ғой, әр адамның өзінің несіне байланысты, ішкі жан дүниесіне байланысты, иманына, тәрбиесіне байланысты нәрсе деп жатамыз. Сол себептен біз иманымызды туралау керек деп ойлаймын. Шынын айту керек қой, біз көп жағдайларда өздеріміздің жарларымызды ренжітіп ала басқан орындар болады, бірақ оны біз байқамай қаламыз кейбір кезде да. Бірақ сонда да кешірім сұрап жарымыздан болып қалады ғой, дұрыс па? Сыйластық болу керек, сізбіздік болу керек та. Жанашырлық болу керек. Өйткені ол сіздің балдарыңыздың анасы ғой. Жоқ дегенде сіз, біз қазақстан мұсылмандар аналарын қадірлеп, аналарды сыйлап солай өскен ұлтпыз негізінде. Дініміз, тілімізбен берілген нәрсе ол, дұрыс па? Сол себептен ойлаймын, енді қатты ондайға неге берілудің қажеті жоқ, бірақ ол азаматты ұстап қалу, неғылу өз жарын өзіне де байланысты ғой, дұрыс па? Көп жағдайда әйел байланысында да. Иә, түсінікті. Кейбірге. Біздің эфир уақытының өте тығыз екендігін ескертіп жатыр. Маған соңғы сұрақ, бала шағасын, 4-5 бала шағасымен күйеуін тастап кетіп жатқанда әйелдер кездеседі. Дұрыс, иә. Әйелдерді алиментке тарту мәселесі. Екі жаққа бірдей ме заң? Дұрыс, заң екі жаққа бірдей, өйткені бағана айтып кеттім, неке және отбасы туралы заңда ата анасының міндеті болып табылады, 139 бен 138 баптың арасында көрсетілген обязательство, міндеттемелер. Қазіргі таңда өзім байқап отырмын, өзімде де істер қаралды, өйткені 4 баласымен тастап кетіп Алматыға бағанағы әйел өзінің бала шағасын тастап басқа азаматқа тұрмысқа шығып тұрып отырған. Содан ер азамат келіп сотқа алимент берді, заң бойынша соттың бұйрығы шығарылды. Тәжірибеде енді жоқ деп айтпаймыз, бар. Енді ол көрдіңіз бе? Иә, кездесіп қалатыр. Әйел азаматтар енді біз бағанаға қайтып келіп оралып жатқанымыз ғой, ер болсын, әйел болсын, әрбір азамат өзінің біріншіден парызын, әрі міндетін ұмытпаған дұрыс шығар деп, енді 4 бала шағасын тастап кетіп басқа, тура сол сияқты бір іс болды, менде туған баласы өзінің анасына берді арызды. Деген тараптар келісімге келіп, бағана өйткені
басқа азаматқа тұрмысқа шығып кеткен де әйелі, жары. Сөйтеді, баласын тастап кеткен, кейін жолдасы қайтыс болып кетеді. Қазір соны әжесі қарап отыр. Енді өздеріңіз қараңыздар, ол баласы анасына сотқа беріп отыр. Енді жәрдемақын карточканы әкесі қайтыс болғаннан кейін нәпақасын балдары алу керек қой енді. Әкесінің қайтыс болуына байланысты жәрдемақын. Оны бұл басқа тұрмыстағы жүрген әйел өзінде алып жүр да. Ол айтады, бірақ мен оны балаларыма ертеңгі күн үй болсын деп жинап отырмын дейді. Ол ертең үй бола ма, жоқ күй бола ма, ол балдардың мысалы өзін балдарын өзіне алып болмаса деген нәрсені қарау керек еді ғой. Сол себепті енді көп ондай жағдайлар бар, енді сіздер дұрыссыңыздар. Ол бағанағы айтылып жатқан нәрсе, әрбір адам бағанағы қазіргі жаңа рухани деп айтылып отырмыз ғой. Ол өзімізден бастауымыз керек. Өзімізден. Өзімізді тәрбиелеуіміз керек. Айтады ғой, біріншіден балаңды тәрбиелеу үшін сіз өзіңізді тәрбиелеңіз дейді. А балдар әкеге қарап өседі. Әке әрқашанда балаға сыншы екенін ұмытпайды. Дұрыс па? Келісесіз бе онымен, көрермендеріміз? Дұрыс айтасыз. Иә, қымбатты көрермен, біздің студиямызда қонақта болған Отарбаев Еркін Достанбекұлы, Абай аудандық сотының судьясы, сізге алғысымыз шексіз. Жұмыс уақытыңызды бөліп, тығыздығына қарамастан арнайы уақыт бөліп келгеніңіз үшін. Бұл таусылмайтын тақырып, бүгінгі күн өзекті тақырыптарының бірі. Алып қосарыңыз бар ма? Айтарыңыз бар секілді. Құрметті енді өзім тұрғындарымызға, жерлестерімізге айтқым келіп отқаны, елдің бірлігін, елдің ынтымағын сақтап қалуға барлығымыз үлесімізді қосуға шақырамын. Қазір бізде әр сотта сот медиатор, яғни бітімгер судья деген бар. Біріншіден сотқа талап арыз бермей жатып, кәсіби емес медиаторларға өздеріңізге келіңіздер. Ел болып осы істеліп жатқан жұмыстардың барлығын жақсылығынан көрсетуге сіздерді шақырамын. Әрқайсыларыңыздың отбасыларыңызға құт береке, амандық тілеймін. Ажырасу дегеннен Құдай сақтасын барлықтарыңыздың отбасыларыңыз. Жастар үйленген кезде әрине біз қуанамыз, сол балдарымыз бақытты болсын деп, өйткені бұл ұрпақтар біздің болашағымыз, біздің өміріміздің жалғасы деп санаймын. Ұрпақтарыңыз, жалғастарыңыз одан көп ары қарай дами берсін, көбейе берсін. Сіздерге тек қана жақсылық, отбасыларыңызда мәңгі бақыт тілеймін. Иә, осындай жақсы тілектермен бүгінгі заң бағдарламасын тәмамдаймыз. Ертеңіңіз нұрлы болсын десеңіз, бүгініңізді бұзбаңыз, бүгінімізді бүтіндейік. Дәл қазір сіздің назарыңызға режиссер Серік Таластың дайындаған түсірген бейне ролигін ұсынғым келеді. Сізге мүмкін ой салар. Түсінесің ба? Болды, мен іздемеңдер. Асқар!